biz kazırgı kezde köp ulttık, sendik koldanbalı önerlerdi üretip jatırmız. Мен сыныптастарыма өз қолымнан сөмкелер тоқып бердім, ал анама қолғап тоқығанмын. Мен жіптен осындай салфеткалар тігіп, және де үйге апарамын. Олар өте пайдалы, және мен үшін олар сатып алғаннан гөрі осындай заттар маған ыңғайлырақ. Мына қолөнер туындыларына қарап, нағыз шеберлер жасаған ба деп қаласың. Шын мәнінде бұларды елордалық нөмірі 78-ші мектеп гимназияның оқушылары жасаған. Технология көркем еңбек, еңбекке балу деп жіктелген. Бірден 9-шы сыныпқа дейінгі оқушыларға арналған міндетті пәнді мұғалімдері балалардың ерекше ынтызарлығын байқаған және оның ұлттық құндылық ретінде маңызы зор екенін айтады. Біз қазіргі кезде көп ұлттық сәндік қолданбалы өнерлерді үйретіп жатырмыз. Оның ішінде біз киіз басу, біздің жаңа программамызда бұрынғы термалаша гобелен тоқу, кесте тоқу, бізбен тоқу, жаңа қыштармен жұмыс істеу, ер адамдарда да әртүрлі жұмыстар өте көп. Мұндағы бізге қыз балаға ең керегі бұл қолөнер. Ол қанша дегенмен де қыз басқа салада да жұмыс дегеннің өзінде де бұл көркемдік пәннен үйренген қол өнері бір істіге білуі бұл қыз балаға өте керек деп ойлаймын. Себебі бұл қыз бала болашақ ана. Бір қолымен аналарымыз бесікті тербетіп, бір қолымен әлемді билегендей. Ал қазір кезде біз сондай балалар тәрбиелеуіміз керек, қыз балаларды әсіресе. Бұл қыз бала деген бала сұғын айтқанына сөзді өзім тұтынам. Өзіме осы алған тасқа таңба салсаңыз дейді, балаға жас кезден үйретсеңіз, тасқа таңба салғандай дейді. Ал үлкейіп қартайғанда үйретсеңіз, суға құйған ақ сүттей дейді. Сондықтан мен ойлаймын, бұл көркем еңбек сабағын сағаттарын көбейтіп, жаңағы бастауыш сыныптан бастап көбірек үйрету керек деп ойлаймын. Және де мұнда жаңағы қыз балалар қазіргі кезде кезбет. Сіздер өздеріңіз көріп отырсыздар, қазіргі таңда да біз кезбен жұмыс істеп жатырмыз. Бұрынғы атамыздан, әжеміз, ата-бабаларымыздан қалған осы кез басу өнерін үйреніп жатырмыз. Ол кез басуын тек қана бұрын біз жаңағы көшпенді халық болған кезде киіз үйлерге, ол жерде ыдыс-аяқтарды, сырттар сынбау үшін қаптарын, киімдер істеп жасағанбыз. Ал қазіргі кезде де бұның жаңа техника, бұрынғыны жаңа техникалармен байланыстыра отырып, қазіргі кезде біз осы қазіргі уақытта жүнмен жұмыс өте қарқын дамып келе жатыр. Оқушылар ертерен келе жатқан өнерді жалғай отырып, кәсіптің де қыр-сырымен танысқан. Қанша мына үстіңдегі жакетті өзің тоқыдың ба? Иә, қолыммен тоқыдым. Қанша уақыт тоқыдың? 3 ай. 3 ай? Тағы да қандай киімдер тоқығың келеді өз қолыңмен? Мен өз қолыммен өзіме әдемі күртеше тоқығым келеді. Және де қолғаптар, маскилер. Тоқи аласың ғой негізі? Иә. Маскилер тоқи аласың ба? А, жоқ. Енді үйренесің ба? Иә. Мынау жакетті сен өзіңе өзің тоқып алдың, дизайнын өзің салдың. Иә. Енді күнделікті өзің киіп жүрсің, иә? Иә. Алдағы уақытта енді көп қып тоқып, басқа сыныптастарыңа сыйлап, ата-анаңа сыйлағың келетін ой жоқ па? Уже сыйлағанмын. Не сыйладың? Мен сыныптастарыма өз қолымнан сөмкелер тоқып бердім, ал анама қолғап тоқығанмын. Интернеттен қарадым дизайнын. Мәссаған, бәрекелді. Саттың ғой, еші саттың. Сатқаның да бар ма не? Иә. Не саттың? Мен квадраттар, кішкене салфеткалар саттым. Қаншаға? Бір данасы оның 500 теңге тұрды. Қанша оны саттың? Мен 5-еуін саттым. Гобелен, кесте, мозаика, картина, мүсін, сурет салу сияқты өнер түрлеріне баулудың ең негізгі мақсаты бала денсаулығына оң ықпалы. Солардың бірі ұсақ моторикаға аса пайдалы оригами жасау. Бұл енді сабағымыздың тақырыбы оригами әдісі бойынша гүл жасау әдіс тәсілдері деген тақырып. Бұл мемлекеттік стандарт бойынша оқу бағдарламасында қарастырылған. Бұл өте балаға қажетті тақырыптардың бірі. Негесі бұл тақырыпта балалар өздері
бүгү әдіс тәсілдерін игере отырып, өздерінің қолдарын, моторикаларын дамытады. Бұнда екі қолмен де жұмыс жасайды. Сол жақ қолмен де, оң жақ қолмен. Және де болсын ішінде олар қосымша материалдарды қолданады. Бұл линейка, сызғыш құралы. Бұнда да есептеуді ойланады. Бұл да баланың ойлау қабілетіне керемет жақсы әсер етеді. Одан кейін оны қалай бүгу жолдары, осының қыр-сырларының бәрін жақсы игерулері керек. Со кезде бала өзі жақсы жан-жақты дамиды. Және мына оригами әдісі дегеніміз өте танымал әдістердің бірі. Бұл етеде Қытайда, Жапонияда жақсы дамыған. Одан кейін қазіргі кезеңде де осы оригами әдісі бойынша да үлкен-үлкен сайыстар өткізіліп жатады. Енді балалар тек қана осы гүл ғана жасап қоймайды. Келесі сабақтарда тақырыптарды кішкене күрделендіреміз. Бұл кезде де балалар басқадай бұйымдар жасайды. Жануарлар жасайды дәл осы әдістер бойынша, күрделене бастайды. Адамға өмірдегі ең алғашқы қажеттілік ол әрине еңбекқорлық екенін уақыт әлдеқашан дәлелдеген. Сондықтан да еңбекке баулу пәнінде түрленіп, заман ағымына сай өзгеріп тұрады. Қоршаған ортаны аялау керек деген сөз ұран еткен жас маман Ақжол Жалынышұлы технология пәнін жүргізуде балаларды шығармашылыққа баулудың жаңа жолын ойлап тапқан. Дәретхана қағазынан жасалған. Бірінші, былай жұқа ғып жабыстырып аламыз да, одан кейін жаңағы беттерін, жаңа мына қабақтарын бәрін келтіреміз ақырындап, одан кейін жаңа бояған кезде осындай әдемі картиналар жасалады. Бұл балаларға өте тиімді. Үйде ананы әкел, мынаны әкел деп тапсырма бергенде, бұл бар жоғы 35 ақ теңге тұруға тұрады яғни. Енді бұл балалардың жасағаны міне Торғай. Балалар жасаған, жаңа өздері жаңағы осылай жасап қояған. Міне мынаны жаңа ғана жасады. Балалармен бірлесіп осылай балаларға көрсетіп отырмын. Енді бізде осы 290-да сәндік қолданбалы өнер. Бұл жерде біз осыны бірінші мен балаларға көрсетіп түсіндіре кетіп жүрген көріп отырмын. Дәл бүгін сабақ басталған кезде одан кейін жаңағы міне ат әбзелдерін жасаймыз. Қайыс, міне былғары, бұл сиыр, жылқы, түйенің терістерінен жасалатын, жаңа өңделіп шығады. Осылай біз осылармен жаңағы балаларда көбінесе қазір балалар ат әбзелдерін білмейді. Қазақтың сәндік қолданбалы өнеріндегі жүген, шылбыр, ер деген сияқты жан торсық дейді ғой, кезінде ата бабаларымыз жаңа қолданған сондай керемет дүниелерін бар, оны білмей жатады сұраған кезде. Енді біз соларды жұмыс жасаймыз. Енді мен жас маман болғандықтан өзім бізде қазір идея жақсы деп ойлаймын. Енді бұрынғы мұғалімдерден қалғанда керемет жұмыстар жасаймыз иншалла. Осы уақытқа дейін жаңағы суреттер салдық. 1990-да көбінесе мозаикалық жұмыстар міне, бұлардың бәрі балалардың жасаған жұмыстар. Мозаика. Бұл жерде шынымен, таспен, сүйек, өріктің сүйектерімен жасалған осындай мозаика түрлері бар. Енді бізде иә, осы балаларға көрсеткеміз. Бұл жерде көптеген 5-ші класстарға жасатқан. Бұл жерде жаңа жүгіріп бара жатқан адам, бұны жаңа тесіп қана жай ғана осылай жасап, керемет идеялар бар. Бұл жерде мысалы кісі жаңағы ағашты шапты, бұл аспанды жарып кетті деген сияқты. Бұл жерде жаңа пердені түріп жатыр деген сияқты. Осындай балалардың жаңағы өздерінің идеясымен жасаған өздерінің жұмыстары бар. Осылай керемет. Оқушылар жасаған кей бұйымдар Қырғызстан, Түркия сынды алыс жақын шетелдерде өткен көрмелерде ел назарына ұсынылып, үздіктер қатарынан көрінгенін айта кетуіміз керек. Өнерге балалармен қатар ата-аналар да қызығушылық таныта бастады дейді мектеп директоры. Көркем өнер пәні өте ата-аналар тарапынан да, оқушылар тарапынан да қызығушылық танытқанымыз өзіңіз көріп отырсыздар. Мына ерекшелігі бізде ер бала дейміз, қыз бала демейміз, балалардың барлығы іске, тоқымаға бейім. Оның себебі біз ата-аналарға әр уақытта ашық есік күнін ұйымдастырамыз. Ашық есік күнінде ата-ана өзінің баласының осыған бейімделсе екен, осыны үйренсе екен, бір өнерге деген баланың бейімі қалыптасуы мақсатында мектеп үлкен жұмыстар атқарып жатыр. Бізді енді халықаралық деңгейде де былтыр бізде Қырғызстаннан, түрік елдерінен мысалы адамдар, мұғалімдер, технология пәні мұғалімдері келіп, үлкен жоғары бағаларын беріп кетті.
Bizim şimdi balalarımız halkaralık dengeye de şıkıp Türkiye yerine barıp bizim kartinamız lükön bağı alıp geldi. Ол мектептің оқушылары енді 5-ші класстың қарап отырсаңыздар 4-ші класстың оқушылары кішкентай салфетка тоқып өздеріне ақша тауып отыр. Бұл да бүгінгі заманымыздың тенденциясы шығар, ағымы шығар. Себебі бала өзіне керек нәрсемді алу үшін әкешесін салмақ салмаймын, өзім соны үйренемін, соны істеймін деп өз бізге құштарлықпен келіп отыр. Бұл үйірмелер бізде көбінесе тегін жүргізіледі. Тегін жүргізіледі. Мұғалімдеріміз өте білікті, тәжірибелі мамандар, шебер мұғалімдер. Балалармен ағаш бұйымдарында, картонмен де картина жасау, және крем тоқу, алаша тоқу деген үлкен өнерді мұғалімдер жан тәнімен қызығушылықпен өз пәннен бейімделген мамандар жұмыс жасап, балалардың көзінде отын лаулатып отырған осы мектебімізде. Енді мектебімізде кішкентай келген бастауыш класстың баласын еңбекке баулу үлкен еңбек. Бала еңбекке байымдалса, еңбек пәні арқылы балада шыдамдылық. Е, белгі бір бастаған істі аяғына дейін жеткізу. Оны жеткізу үшін оған шығармашылық көзқарас, іздену, белгі бір картина, белгі бір образды шығару үшін осыны зерттейді бала, қарайды жан-жақты. Қандай әлемдік деңгейлер бар екен, енді соған мен копировать етпей, өзінің үлесінде бала салғысы келеді сол жерде. Сонда өзінің шығармашылығы да бар. Бізде көркем еңбек пәні арқылы баланың бойында ең бірінші еңбекке баулу. Еңбекке баулу пәнін оқытуда еңбек етудің алғышарттарын үйрету арқылы оқушыны жеке тұлға ретінде қалыптастыру мақсаты көзделеді. Осы мақсатты жүзеге асыруда оқушыларға берілетін тәрбие әдістерін жетілдіру, жұмыс мәдениетін, адамдар арасында қарым-қатынасты жаңарту және жақсарту, жалпы еңбек өнімділігіне ынталандыру мектептен басталатынын ұмытпаған абзал. Біз қыз балаларға арналған білім инновация лицейінің технология сабағына барғанымызда оқушылар қызу жұмыс істеп жатты. Біз құдды бір шағын шеберханаға кіргендей болдық. Оқушылар нағыз шеберлер де қолдары құрал жабдыққа жатық, ұстаздың нұсқауынсыз ақ әп-әдемі бұйымдар жасап жатыр екен. Бізде осындай мен жіптен осындай салфеткалар тігіп, және де үйге апарамын. Олар өте пайдалы және мен үшін олар сатып алғаннан гөрі осындай заттар маған ыңғайлырақ. Міне осындай әп-әдемі заттар шығады. Мен тоқумен айналысамын және бұл тоқуды маған мұғалімім үйретті. Негізі тоқудың өте көп тәсілдері бар. Мен қазір мындай дорба сияқты тоқып жатырмын. Негізі тоқудан өте көп нәрселерді тоқуға болады. Мен ойымша бұл қыздарға өте керек, себебі бұл баланың ойын дамытады және моторикасын жақсартады және басқа сабақтарда біздің миымыз жақсырақ жұмыс істейді. Еңбекке тәрбиелемей тұрып, балаға дұрыс тәрбие бердім деп айтпа деген сөз бар. Технология пәнінде оқушылар ұқыптылық, сабырлық сияқты қасиеттерді бойына сіңіріп, уақыт пен материалды тиімді пайдалануды үйренеді. Тігін шеберханасында қыз балалар тігін машинасын қауіпсіз әрі дұрыс қолдануда. Матаны қалай таңдау керектігін меңгереді. Сонымен қатар кестелеу мен киім тігуге машықтанады. Маған тіккен өте ұнайды, мен тіккенде демаламын. Менің ойымша тігу болашақта өте керек болады. Мен негізінде тігуді болашақ мамандығыммен байланыстырғым келеді. Мен болашақта дизайнер болғым келеді. 10 жылдық еңбек өтілі бар ұстаздың айтуынша, көркем еңбек пәні оқушыларды тек кәсіп түріне емес, адамгершілікпен, қайырымдылыққа, төзімділікпен, шығармашылыққа да үйретеді екен. Бәсекеге қабілетті болу үшін бәрін үйрену керек. Әсіресе қыз балалардың мойнында жауапкершілік көп. Дәл осы дағдыларды ол болашақ кәсібінде немесе күнделікті тұрмыста қолдануы әбден мүмкін дейді Маржан Алдажарова. Мектепте жалпы дарынды оқушылар ғой, бар салада да өте жақсы қатысады. Қай салаға болсын, өнерге болсын, қолмен жұмыс істеуге болсын, сабақта болсын, бәріне өте қызығушылықпен қатысады оқушылар. Тіккенде бірінші біз жалпы балаларды машинаға отырғызған кезде мен бірінші қағазға тіктіртемін. Ол сол техника дұрыс. Қағазға тіктіреміз, одан кейін барып жіпсіз. Енді жіппен тіккенде кішкене қазір машинаның бәрі тоқпен жұмыс жасайды ғой, сондықтан педальдарды басқан кезде бір кішкене балаларда қалыпты
басалмайды ең бірінші отырған кезде. Ең бірінші отырғанда только. Одан кейін барып, уже материалды бере бастаймын. Мұншақпен әр түрлі міне мындай жемшебек деген сияқты гүлдер ең бірінші осы гүлден бастаймыз, бастадық негізі жалпы. Ең тоқылу техникасы ең оңай. Ал мына кабинетте қыздар шығармашылық қиялына ерік беріп, сурет салу арқылы қарым қабілеттерін дамытады. Оқушылардың жұмыстары алуан түрлігімен көздің жауын алады. Қыздардың айтуынша, бұл кабинет тынығу бөлмесі сияқты екен. Арт-клубта біздің қыздар мектептен кейін шаршаған кезде терапия ретінде сурет салуға келе алады, өздерінің өнерін біле алады. Біздің арт-клуб 3 жыл бойы істеп жатыр. Осы 3 жылдың ішінде біз көптеген конкурстарға қатыстық, көптеген жүлделі орындар алдық. Біздің арт-клубта художественный мектепке қатысқан, оны бітірген қыздар бар, және сол қыздар басқа қыздарға сабақ үйрете алады. Біздің клубта сурет салудан басқа тоқу, тігу және өнерге қатысты кез келген сала сомен айналысамыз. Одан басқа академикалық сүреттің базасын, яғни болашақта университетке творческий направленияда қатысатын қыздар болса, оларға көмектесе аламыз. Білімді, жан-жақты қабілетті ұрпақ ұлтымыздың баға жетпес қазынасы. Мектептек білім берумен шектелмейді. Тәрбие, тәжірибе болашаққа бағдар да береді. Оқу ордасында жүріп, теориялық білімнен бөлек тамақ пісіру, тігін тігу, ағаштан бұйым жасау, құрақ құрау сияқты өнер түрлерін үйрену ғажап емес пе? Хабар арнасы мен Оқу-ағарту министрлігінің бірлескен жобасы мектеп бағдарламасы сіздерге орта білім берудегі соңғы жаңалықтарды жеткізеді.